Şimkent'te Samal Bazarı'nın janında kaygılı jol apatı boldu. Rusqulov Danğılı men Bauırjan Momışılı köşesinin kıyılısında ayel kisini jük kölügü kağıp etti. Marhumnyñ jasy 50 şamasında. Okiga orına polisiya kızmetkerleri tez jetti. Marhumnyñ kolunda sümkesi bar bolğan. Degenmen kujatı jok. Kögerler bul azamatçanın jolaushılarga arnalğan jolak jok jerden ötkenin aytat. Bağdarşamnyñ jasıl tüsü janğanda jüre bastağan jük kölügü onu basıp ketipti. Almatıdan kelgen jük kölügünün jürgüzüşüsü aŋırap turıp kalğan. Kazır jol kölügü okigası boyunca polisiya kızmetkerleri anıktau jumıstarın jürgüzüp jatır. Орынбаев көшесінің бойында жалаңаш ер кісінің жатқаны жайлы 102 сым тетігіне хабарлама түседі. Оқиға орнына 816 автобус экипаж қызметкерлері келді. Ер азамат мас халде ұйықтап қалған. Тәртіп сақшылары оның денесіндегі жеңіл жарақатты байқап дереу дәрігерлерді шақыртты. Көп ұзамай ақ халаттылар оқиға орнына келіп, ұйқыға кеткен мастың есін жиғызып өздерімен алып кетті. Saat 23.00'de jürgen olmaydı bilesiz mi? Kazakistan Respublikası'nın aykımşılık kok bozulsuzluğu turalı kodeksinin 447 babı var eken bilesiz mi özü? Ha? Mektep inspektor Aytan Bolanov. Ne yapıyorsun da? Tüngü 00.20'da. Жергілікті полиция қызметінің ювеналды тобының инспекторлары түн ортасында екі баланы аялдамада отырған жерінен анықтайды. Бір айлық жасөспірім акциясы аясында жүргізілген іс-шара оңды нәтиже көрсетіп жатыр. Анықталған екі жасөспірімді тәртіп сақшылары Абай ауданына қарасты полиция бекетіне жеткізді. Өзіміздің базадан тексердік. Базадан тексергенімізде екі азаматта 18-ге толмаған болып шықты. Алдағы уақытта осы екі азаматтың ата-анасына Әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 442 бабы 1-тармағы бойынша жаза тартылатын болады.